Саламатсыз ба? Көңіл күйіңіз қалай? Бүгінгі семинардан қандай нәтиже күтесіз? Саламатсың ба? Көңіл күйім өте жақсы. Бүгінгі семинардан енді бірталай тәжірибе бөліседі деп ойлаймын, өйткені орта мектеп бар, қосымша білім беру бар. Бұл жерде әр мектеп өзінің тәжірибесімен бөліседі. Енді жаңағыдай жұмыс барысында бір мектептің білмеген бір мектеп алады. Жалпы, тәжірибе жоғары деңгейде бөліседі деп ойлаймын, жоғары деңгейде өтеді деп ойлаймын. Бүгінгі семинардан жақсы әсер күтемін. Өзімнің ауылыма, өзімнің ауданыма, өзімнің Әйтеке би ауданыма, мектебіме алып кететін көптеген жақсы жақсы дүниелер күтемін. Жалпы, биылғы оқу жылынан бастап, өткен оқу жылынан бастап енгізілген біртұтас тәрбие бағдарламасы, соның ішінде әр күн сайын өткізілетін «Өнегелі 15 минут» шарасы бар. Сол «Өнегелі 15 минут» шарасын жалпы біздің мектебімізде, жалпы осы біздің ауданымызда қалай жүзеге асырылып жатыр, ата аналармен қандай байланыс жасалып жатыр, күнделікті қандай шаралар өтіп жатыр, сол туралы келген қонақтарға баяндап, әңгімелейтін боламын.